Біздәлі қазір көнеден жеткен нәзігінді аспап жетігенді үйрететін орталыққа келдік. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Рахмет. Мен жетіген үйретуге келдім сізге. Жетіген аспабында ең бірінші үйренген кезде біз қолымызды дұрыстап ұстау үйренуіміз керек. Постановка дейді ғой. Қол ойнаған кезде қолымыз алма ұстап тұрған сияқты домалақ болу керек. Жоқ, мынаны жинақ ұстайсыз. Иә, міне, осылай болу керек. Босатып алыңыз, иығыңыздың бәрін босатып алыңыз. Бос ұстайсыз. Сонда саусақтың ұшына күш түседі. Және ұрған кезде көрдіңіз бе? Міне, өзіңіз қараңыз. Міне. Көрдіңіз бе? Күш бар ма менің саусағымда? Вот сондай күш болу керек саусағыңыздың ұшында. Жинақ ұстаңыз. Қолыңызды жинақы. Тырыспаңыз. Босатыңыз. Босатыңыз. Енді міне. До. До. Ре. Ми. Фа. Оң қолда осылай ойнайды. Аха. Енді жартылай. Саусақтың жартысымен ойнаңыз міне. Саусақ былай. Қол былай тұрады. Енді ары қарай кетесіз. Шәкірттеріңізбен бірге маған бір күйді немесе әнді ойнап көрсетсеңіздер. Көрсетіп берейік, иә қыздар, көзіңнің мөлдірін ай деген әнді айтып берейік, иә. Заманда негізінде аңыз бар ғой, жетіген аспабы жеті ақшектен тұрған деп. Бір қария болған екен, сол қарияның жеті баласы болған екен, сол әр баласы қайтыс болған сайын бір тиекті қойып, бір шекті тартқан, екінші тиекті қойып, екінші шекті тартқан, сонда жетінші бала, әр шек тартқан кезде әр күй шығып отырған ол кісіде. Әрине жетіген аспабында барлық жетігеннің қырын ашатын туындыларды, шығармаларды ойнауға болады. Жаңа айтып өткенде шетел шығармаларының ішінен «Миллион алых роза» әнінің жетіген аспабына салғанмын. Сол әнді таңғы хабар көрермендеріне тартып өтемін. Күндеріңіз сәтті өтсін. Қабыл алыңыздар. Сиди.